Қарағандыда облыс әкімі ауысты. Жеңіс Қасымбектің орнына қаланың бұрынғы әкімі Ермағанбет Бөлекбаев тағайындалды. Тиісті жарлыққа ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев қол қойды. Толығырақ алдағы сюжетте. Қарағанды облысы еліміздегі ең маңызды өңірлерінің бірі. Сондықтан Қарағанды облысының ары қарай серпінді дамуы барлығымыз үшін өте маңызды. Бүгін облыс әкімдігінде Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайлов пен Қазақстан Республикасының президенті әкімшілігінің басшысы Мұрат Нұртілеудің қатысуымен Қарағанды облысының әкімі лауазымына кандидатураны келісу бойынша мәслихат депутаттарының жиналысы өтті. Президент туралы конституциялық заңның бабына сәйкес республика президентіне тікелей бағынатын және есеп беретін мемлекеттік органдар басшыларының өкілеттіктері жаңадан сайланған президент қызметіне кіріскен кезде тоқтатылады. Премьер-министр Әлихан Смайлов аймақ басшысы лауазымына екі кандидатураны ұсынды. Олар Ермағанбет Бөлекбаев пен Сержан Аймақов. Дауыс беру нәтижесінде депутаттар облыс әкімі қызметіне қаланың бұрынғы әкімі Ермағанбет Бөлекбаевты тағайындауды мақұлдады. Ашық дауыс беру нәтижелері бойынша Сержан Аймақовтың кандидатурасын 40 депутат қолдаса, Ермағанбет Бөлекбаевқа 138 депутат дауыс берді. Осы қызметте өзімнің барлық білімім және тәжірибемді мемлекет басшысы белгілеген негізгі басымдықтарды іске асыру үшін қолданамын және ел үмітін ақтауым менің ең басты жауапкершілігім деп білемін. Өздеріңіз білетіңіздей, облысымыз республикада алдыңғы қатарлы өндірістік өлкесі болғандықтан өнеркәсіп саласын дамыту, оның ішінде өңдеу саласын қолға алып инвестициялар тарту бүгінгі күннің айқын мәселесі. Ермағанбет Қабдулұлы облыс үшін бірқатар басым мәселелерді атап өтті. Бұл көлік инфрақұрылымы мен жолаушылар тасымалының сапасын жақсарту жөніндегі жұмыстардың жалғасы мен тағы да бірқатар сұрақтар. Өнеркәсіп саласында айта кететін маңызды мәселе еңбек ұжымдарының құқықтарын қорғау арттыру. Бүгінде бұл салада 100 ірі кәсіпорындар болса, мұнда 20 мыңға жуық жұмысшылар еңбек етуде. Ұжымдар арасында назарлық туындайтын жасыру емес, кеншілер арасында көтерілетін сұрақтар да бар. Өкінішке қарай аймақтың шартыларында адамдар қазалары орын алуда. Мұндайға біз жол бермеуімізге қажет. Сол себепті жұмыскерлердің мүдделерін қорғау үшін кәсіподақ ұйымдарымен, ірі кәсіпорындармен, шахтерлармен бірлесе отырып, айқындалған мақсаттарды жүйелі түрде жалғастыратын боламын. Естеріңізге сала кетсек, Ермағанбет Бөлекбаев Шет ауданы Өспен ауылының тумасы, екі жоғары білімі бар. Еңбек жолын Қазкоммерцбанк ашық акционерлік қоғамының Павлодар филиалында экономист болып бастаған. Кейін Бизнес-Информ ақпараттық коммерциялық орталығы өкілдігінің директоры қызметін атқарды. 1998 жылдан бастап Қазақстан Республикасының индустрия және сауда министрлігінде түрлі лауазымдарда жұмыс істеді. Қазақстан Республикасы парламенті сенаты депутатының көмекшісі, Павлодар облысы әкімінің көмекшісі болды. 2005 жылдан бастап Павлодар облысы әкімі аппараты басшысының орынбасары, кейін Павлодар әкімі аппаратының басшысы болып жұмыс істеді. 2011 жылдың шілдесінен 2013 жылдың шілдесіне дейін Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі басқармасының бастығы, Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша тәртіптік кеңестің төрағасы болды. Содан кейін ол Астанадағы Сарыарқа, Алматы, Есіл аудандарының әкімі болып тағайындалды. 2018 жылдың ақпан айынан бастап Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы лауазымында жұмыс істеді. 2018 жылдың желтоқсанынан 2020 жылдың қыркүйегіне дейін Қарағанды облысы әкімінің орынбасары, кейін қала басшысы қызметін атқарды. Арман Қазбекұлы, Миржан Жұмамұратов, Наталья Заяц, 5 арна.